Саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Кеш жарық, барлықтарыңызға қосылғаныңызға рахмет. Қазір біз кейін күте тұрамыз да, алтыдан 5 минут кеткенде бастаймыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Жансая, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Айта беріңіз. Сіз қол көтердіңіз ғой жаңа. Жоқ. А, байқамай ма? Бексұлтан, видео сақталады. Бізде запись басталды. Асхат, саламатсыз ба? Ажар. Саламатсыз ба? Сұрайын деген видеоны тосын сілтеме қылып бересіздер ма? Жоқ, қалай қайта көруге? Так. Иә, саламатсыз ба? Ажар, біз береміз, иә. Сілтеме арқылы бәріңізге жібереміз. Онда біз және де бастай берейік. Тағы да саламатсыздар ма? Зеба Академия IT мектебіне қош келдіңіздер. Менің есімім Мағжан. Мен мұғалім болып жұмыс істеймін. Мен JavaScript-тан сабақ беремін. Бүгін біз JavaScript туралы сөйлесейік. Қазір мен демонстрация қосайын. Бізге адамдар жайымен деп кіріп жатыр.
алып кеттік. JavaScript. Негізі сізге сұрақ қойын. JavaScript туралы сізде естуіңіз бар ма? Кім біледі JavaScript дегенімізде? Кім айта алады? Бұл сөзіңізге айтсаңыз болады. Кім айта алады? Асхат, аха, айта беріңіз. Асхат бірінші көтерді. Асхат, сіздің микрофон істемей тұр. Фатима. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Ага. Это язык программирования фронтенда, который относится к фронтенду, на котором верстают сайты и многое другое. Раз. Так. Келесі, Дигл. Бәріңізге сәлем. Мен естілей ма? Я естіміз. Ага. Жаңағы жоғарыда айтып кеткендей бұл язык программирования, және бұл жалпы негізі бұны браузерге істеген JavaScript-ті. Дұрыс. Браузер негізек дейді. Дұрыс, сіз айтқаныңыз бәрі дұрыс. JavaScript дегеніміз ол бізде фронт-энд бағдарламалау тілі. Оның көмегімен біздің сайтымызға, біздің сайтымызды жандандыруға дейді о, мүмкіндік береді. Мысалға, сайтқа кірген кезде біз слайдер деген бар ғой, мысалға, сайтқа кіресіз, сіздің көзіңізше әр түрлі суреттер орынмен ауысады. Оны біз слайдер дейміз негізі. Сол, біз оны JavaScript-тің көмегімен жасаймыз. Дұрыс, әрі қарай кеттік. Келесі сұрақ, неліктен JavaScript-тен бастаған дұрыс? Қазір бізге адамдар кіріп атыр. Ең біріншісі, бастаушыларға JavaScript меңгеру оңай. Бұл бірінші жауап. Екінші, JavaScript-тен кейін сізге C сияқты бағдарламалау тілдерін меңгеру оңайырақ болады. C сияқты тілдер дегеніміз не? Оған PHP, Python, C++, C# деген тілдерді естіген шығарсыз. Оның бәрі бізде C сияқты тілдерге кіреді. JavaScript пен мысалға Python-ның ішіндегі құралдары ұқсайды бір-біріне. Мысалға сіз естіген шығарсыз, айнымалы деген, ол переменные, циклдар, функциялар, массивтер, сол құралдар олар бір-біріне ұқсай береді. Сондықтан JavaScript-ті үйренсеңіз, одан кейін басқа тілдерді меңгеруге сізге оңай болады. Келесі, JavaScript ешқандай күрделі бағдарламалық жасамақтарды орнатуды қажет етпейді. Бізге тек қана редактор мен браузер қажет болды. Сол екі құрал деп айтсам болады. Сол екі құрал бізде ғана болса, болды. Біз сонымен жұмыс істей береміз. Келесі, JavaScript ең танымал бағдарламалау тілдердің бірі. 2022 жылы Хабр мәліметтері бойынша JavaScript танымалдығы бойынша рейтингке бірінші орынға иеленді. Бұл негізі солай, 2022 жылы JavaScript рейтинг бойынша бірінші орынға шықты. Сол, бұл бізде сонда ең танымалы тіл болсын алады. Бұл. Бесінші, JavaScript әзірлеушілерінің жалақысы өте жоғары. Жаңадан бастағандар $500 жоғары табады айлықты. Мысалға сіз HeadHunter-ге кірсеңіз, бүкіл вакансияларының бәрі JavaScript разработчиктерге айлықтары $500 басталады. Әрі қарай кеттік. Енді JavaScript не істей алады? Негізі бізде жауап біреу ол бәрін, бірақ айта кетсек, ең бірінші ол бізде веб-сайттар, осын веб-қосымшалар, мобилді қосымшалар және мәліметтер базаларды. Негізі JavaScript-тің көмегімен тағы да ойындарды жасауға болады. Біз бүгін мен оны сізге көрсетемін.
бір-екі ойынды көреміз. Келесі, адамдардың көбісі осы сұрақты қояды да маған. Мысалға, егер мен гуманитарий болсам, егер мен математиканы білмесем, маған JavaScript-ті немесе басқа тілдерді үйренуге бола ма? Әрине болады. Негізі JavaScript-ті меңгеру үшін сізге математика профессоры болудың қажеті жоқ. Сіз математикада қалай қосу, алу, көбейту және бөлу білсеңіз, сол бізге жетеді. Бірақ жоғарғы математиканы негізі білу қажет жоқ деп айта алмаймын. Өйткені, мысалға, былай дейін. Негізі жоғары математиканы білу тек қана арнайы мамандығы бар адамдарға қажет. Егер сізге ғарыш зымыран жасаудың қажеті болмаса, онда сізге оны білудің қажеті жоқ. Әрі-қарай кеттік. JavaScript-ті меңгеру қанша уақыт алады? Негізі JavaScript-ті меңгеру үшін сізге 2 ай болады. Мысалға, бізде 2 айлық JavaScript курсымыз бар. Біздің курсымызға келсеңіз болады, біз сізді үйретеміз. Енді ойынға көшейік, алдында біз ойын туралы айттық. Енді ойынға көшейік. Сізге файлдарды жіберді ма? Әлде жіберген жоқ па сізге? Фатима? Нет, файлов нет. Файлов нет, да? Окей. Файлдарды біз шамалдан кейін. Біз WhatsApp арқылы жүктеп алу үшін сілтемелерді жібердік. Иә. Сізге уже жіберді, получается? Я біз жібергенбіз, бірақ я VS Code атым ее, сол жүктеп алу үшін сілтемелерді жібергенбіз әрбір қатысушыға. Это все есть. Все. Сосын сұрақ, сіз Notepad плюс-плюс жібердіңіз ғой, тағы да? Жіберген жоқсыз. Жібермесеңіз, онда мен қазір жіберем. Қараңыз, сізге таңдауға бірнеше вариант бар. Бізге JavaScript-пен жұмыс істеу үшін бізге текстив редактор керек. Оның негізі сізге қазір біз беретін үш түрі бар. Ол Visual Studio Code, екіншісі Atom, үшіншісі Notepad плюс-плюс. Кімде текстив редактор жоқ, сізге қазір ссылка жіберді. Негізі Visual Studio Code пен жұмыс деген дұрыс болады. Сол Visual Studio Code-қа өтіп, соны жүктеп алыңыз. Жүктеп болғаннан кейін маған айтыңыз, біз бірге JavaScript-пен жұмыс істеп көрейік. Қазір мен сізге чатқа сілтеме жіберіп, сонымен өте беріңіз. Қазір мен сізге ойындарды көрсетейін. JavaScript-пен істелінген. Қазір. Міне, Visual Studio Code. Ашам. Так, қазір мен бірінші ойынды ашайын. Ең бірінші біздің ойынымыз, ол бізде динозаврик, Google динозаврик. Бұл ойынды, сіз мысалға Google браузерге кірсеңіз, сізде интернет істемей қалған кезде, сол ойын бізде шығады. Біздің динозаврик ол секрет, алдында кактус шығады. Сол, осы ойын. Бұл ойынды мен қосайын. Сайтта ашайын. Қараңыз, міне, сізге көріп тұр ғой бәрі. Міне, осы ойын, бұл ойынды мен JavaScript-пен істедім. Міне, біздің динозаврик секрет. Так, бізге адамдар кіріп жатыр. Енді қараңыз, бірақ кактус бізге тиген кезде ештеңе болмайды да. Кактус тиген кезде ойын біту үшін бізге менде арнайы осындай код бар. JavaScript-те жазылған.
alert деген. Бізге кактус деген кезде, бізде game over деген сөз көрейік. Енді, қараңыз. Міне, мен тип кеттім, енді менде game over деген сөз шықты. Қазір қайтадан көрейік. Так, оп, опа. Енді қараңыз. Секіріп жатырмын. Енді кактусқа мен тип кеттім, и менде game over деген сөз шығады. Сол. Көріп тұр ғой сізге бәрі? Окей. Бұл бізде бірінші ойын. Екіншісі, ол бізде Flappy Bird деген ойын, оны естіген шығарсыз. Flappy Bird деген ойын, қазір. Иә? Жаңа бірінші ойынды ма жасылам? Қазір жаңа бірінші ойынды қайттан көрсетейін. Қазір. Аха, қаз, бірп ка бірмей. Міне? Кодтың бәрі осы. Осы код бізде біздің жаңа динозавриктің оның секірегеніне жауап береді. Мынау астындағысы кактусқа тиіп кеткеніне жауап береді. Мынау код бізге біз кнопка басамыз ғой, мысалы. Біз пробелді басамыз, ол соған жауап береді. Осы код. Осы кодты ғана біз жазып, и бізде уже ойын дайын тұр. Сізге керек болса, бірақ бізде тағы да HTML бар. Бұл кодтың бәрін біз сізге жібереміз. Ол бәрі сізде болады. Енді, келесі ойынды көрейік. Жаңа Flappy Bird дегеніз. Қазір, бір мен. Так, енді. Қазір загрузка болады. Бүгін. Аха. Енді осы ойынды көрейік. Flappy Bird дегеніміз осы. Міне. Осындай. Бокс бар. Ол колонкеге тип кеткен кезде, бізде ойын жаңадан басталады. Міне. Пробелді басам, ол менде секрет. Ой, тип кеттім. Ол осы ойынды, бұл JavaScript-пен істелінген ойын. Оп-оп-оп-оп, ай, тип кеттім, айқылай. Ол осындай ойын. Енді, қазір сізге қазір сіз жүктеп алыңыз. Біз ары қарай өтіп барайық. Енді, JavaScript-ті үйренуді қалай бастау керек? Бізге мәтінді редактор керек, текстовый редактор, ол бізде Visual Studio Code, Atom, және Notepad++. Осы үшеуінің біреуі бізге бола керек. Сосын бізге ұнаған кез келген браузер бола керек. Так, енді JavaScript-пен қалай жұмыс істеу керек? Жұмыс істеуінде My JavaScript деген аталатын папка жасау керек. Дәл қазір бәріміз бірге рабочий стол дейді ғой, сол жақта бізге My JavaScript деген папка керек. Бірге істейік. Міне, новая папка дейм. Енді оның аты My JavaScript. Ол менде уже бар. My JavaScript деген, оның атын өзгерте салайын.
сіз май джаваскрипт деп жаза беріңіз. Мен май джаваскрипт 2 деп жазам. Қазір мен чатқа жіберейін. My JavaScript. Кімде папка бар? Чатта плюс қойыңыз. Так, окей. Сосын кім жаңағы тексті редакторды жүктеп алды, қолды көтеріңіз. Окей. Енді біз бастаймыз. Біздің тексті редакторды ашамыз. Ашамыз. Енді қараңыз, жоғарда сол жағында бізде файл деген сөз бар. Осында кнопка бар бізде файл деген. Соған басамыз. Соның ішінде открыть папку деген бар. Файл, открыть папку. Осыған басамыз. Енді рабочий стол таңдаймын. Оның ішінде менде My JavaScript 2 деген папка бар. Вот маған осы папка керек. Открыть. Енді. Кешіріңіз, а где папка? Что-то я не вижу. Это по ссылке надо пройти? Нет. Вам нужно папку создать на рабочем столе. Нет, я создала. А вот то, что вы говорите, там внутри файл. Вот. Нет, файлы пока... Мы их будем создавать сейчас. Все, понятно. Да. Пока просто папку открываем. Нет, моя дело сыпь, папку на аштар. Енді. Енді біз оның ішінде файл жасайық. Қараңыз, файл жасаудың негізі бірнеше түрі бар. Міне, қайттан файлды бассақ. Так, негіз... міне, создать файл деген бар. Бұл бірінші вариант. Файл, создать файл. Бұл бірінші вариант. Екінші вариант. Қараңыз, сол жақтағы панельде мен My JavaScript деген сөзге мүшкін апарған кезде, осы жерде осында иконка бар міне. Создать файл деген. Осыған басуға болады. Енді бірінші файлдың атын бай жазамыз. index.html деген. Неге біз index.html деп жазамыз? Өйткені жаңа біз ең бірінші слайдта біз көрдік жазылған. То, что JavaScript пен HTML олар негізі екеу бірге жүреді. JavaScript HTML-сіз ол жұмыс істемейді. Енді бізде index.html деген файл бар. Енді бізге HTML-дің ішіне бізге базовый код керек. Оны базовый код ішіне қою үшін біз былай жазамыз. Леп белгісін қоямыз. Леп белгісі. Немесе, мысалға сізде Visual Studio код болмаса, мысалы, сіз басқа текст редакторын жұмыс істесеңіз, сіз былай жасаңыз болады. HTML. HTML деп жазасыз. И, міне, HTML 5 деген бар. Подсказка. HTML қос нүкте 5. Осыған басамыз. Басқан кезде бізде базовый код шығады. Кімде базовый код шықты? Чатқа плюс қойыңыз. Көрейік. Сосын кімде сұрақ бар, сұрақ қоя беріңіз. Кім түсінген жоқ, мен қайтадан қазір түсіндіремін сізге. Так. Окей. Енді ары қарай кеттік. Бұл бізде HTML файл. Енді бізге JavaScript файл керек. Мен қайтадан осы иконкеге басамын. Создать файл деген. Енді, келесі, негізі файлдың аты любой болуы мүмкін. Біз былай жазасыламыз. Script.html.
JS. Міне, точка JS дегеніміз, ол бізде JavaScript файл деген. Енді бізде script.js деген файл бар. Осы файлда біз JavaScript-пен жұмыс істейміз. Бізге JavaScript-пен жұмыс істеу үшін, міне, біз қайтадан index.html-ге кіреміз. Қайтадан осы файлға кіреміз. Енді бізге JavaScript-ті қосу керек. Қараңыз. Біз JavaScript-ті осы body деген сөздің арасына қоямыз. Міне. Екі body деген сөз бар бізде. Солардың арасына біз осындай код жазамыз. Қараңыз. Қайталаңыз мен артынан. Script. Міне. Script деп жазсақ, бізде осындай подсказка шығады. Осы ең бірінші подсказка, ең бірінші подсказкаға басамыз. Script. Басамыз осыған. Енді бізге осындай атрибут керек. Не, скрипт деген сөзден кейін осындай пробел қоям. Енді src деген. src. Үш әріп. src. Енді осының ішіне біз JavaScript файлдың атын жазамыз. Бізде оның аты скрипт деген. Міне мен бірінші екі әріп жазсам, менде уже подсказка шығады. Script.js. Script.js. Болды. Осы кодты жазып, біз JavaScript-ті қостық. Енді айтайын дегенім, осы жерде бір момент бар, қараңыз. Біз жаңа код жазған кезде, бізге файлды сақтау керек. Ctrl-S деген комбинация басу керек. Ctrl-S. Бірақ оны постоянно баспау үшін бізде осында не бар, қараңыз. Қайтадан файлды басамын. Жоғарыда сол жағында файл. Астыға түссек, бізде автосохранение деген сөз бар. Автосохранение. Осыған басамыз. Басқаннан кейін бізде осындай галочка тұрады. Автосохранение. Енді бұл программа біздің файлдарды біз Ctrl-S баспайық, біздің орнымызда ол сақтай береді. Енді бастайық JavaScript-пен жұмыс істеу. Ең бірінші біздің жазатын кодымыз, біз былай жазамыз, script.js-ке кіремін. Оның ішінде alert деп жазамын. Осында жақша қоямын. Алерт, жақша. Бізге тағы адымдар кіріп алар. Алерт, жақша. Енді оның ішіне мен тырнақша қоям. Тырнақша. Енді осының ішіне мен Hello World деп жазам. Негізі, мысалға, сіз жаңа тілдерді үйренгеніңізде PHP болсын, Python болсын, JavaScript болсын, ең бірінші жазатын кодымыз ол бізде Hello World. Hello World. Сол, енді не шығатын бізді көрек, оны көру үшін біз бұл істейміз. Қараңыз, сізде Visual Studio код болса, қараңыз, сол жақтағы қара панелде, осы жерде, ең астында осында иконка бар бізді. Расширение деген. Төрт бұрыштар. Осыған басамыз. Расширение. Енді осы поисковикте біз былай жазамыз. Live сервер. Қазір ол бізге не үшін керек екенін мен түсіндіремін. Live сервер. Ең бірінші вариант таңдаймыз осы. Оны 28 миллион рет оны жүктеген. Осы жерде установить деген кнопка болады. Соған басасыз. Live сервер. Міне. Установить деп басасыз. Әрі қарай мен түсінді. Кім болды, қолыңызды көтеріңіз, мен әрі қарай жалғастыра беремін.
Кімде Visual Studio код жоқ, мен қазір басқа вариантты көрсетем. Так. Болсаңыз, енді былай істейміз, қараңыз. Бізде енді астында, оң жағында, міне, осы жерде Go Live деген сөз бар. Go Live. Соған басамыз. Соған бассақ, біз сайтқа кіреміз, біздің сайтымызға. Енді бізде осындай не шықты уведомление. Ол ішінде Hello World деген сөз бар. Hello World. Кімде сөйтіп шықты, чатқа плюс қойыңыз. Так, Бексутан, сізде шыққан жоқ па? Бексутан, сіз Visual Studio код пен істеватсыз ба? А, Visual Studio, аха. Так, қараңыз, онда қайтадан мен көрсетейін. Сізде осында код бар, иә? Script.js деген файлдың ішінде. А, қайтадан көрсетейін. Окей, қазір қараңыз. Біз былай істейміз. Міне, осы иконкаға басамыз. Поисковикте Live Server деп жазамыз. Оны жүктеп аламыз. Установить деген кнопка болады, соған басамыз. Одан кейін, біз қайтадан біздің файлға кірсек, бізде осы жақта астында, оң жағында, осы жерде, бізде Go Live деген сөз болады. Осы жерде. Оны басқаннан кейін бізде порт 5500 деген сөз шығады. Go Live, осы жерде болады. Таптыңыз ба? Басылам. Басылам. Так. Мақұл, әрі қарай кеттік. Енді біз не істейміз? Біз бірігіп, бір... А, е-е-е, сізде пока установка бола берсін, сосын мен қайтадан көрсетем. Енді бірге біз мини-программа жасайық. Ол программа біздің атымызды сұрайды. Мысалға, сіздің есіміңіз кім? Біз өз атымызды жазған кезде, бізге, мысалға, сәлем, менің атым Мағжан, сәлем Мағжан деп, мысалға, шығады. Оны біз бай жазамыз. Осы алертті мен алып тастаймын, олмаған керек емес. Қараңыз, біз бай істейміз. JavaScript-та осындай бір команда бар, оның аты айнымалы, орысша ол переменный деген, мүмкін естеген шығарсыз. Мысалға, сіз мектепте осындай формула көрген шығарсыз. Мысалға, x равно, мысалға, x қосу y деген. Мысалға, осындай формула көрген шығарсыз. Осы әріптер x, y дегеніміз, ол бізде айнымалы, ол переменный. Біз айнымалының ішінде бір ақпарат сақтаймыз. Мысалға, ол сөз болу мүмкін, сан болу мүмкін. Сол айнымалы бізге сол үшін керек. Енді, сол айнымалының ішіне біз өз атымызды сақтаймыз. JavaScript-те айнымалыны жасау үшін біз бұлай жазамыз. Let, let деген сөз бар. Ол бізде айнымалы дегенді білдіреді. Енді айнымалының аты болу керек. Мысалға, оның аты любой болу. Мен name жазасам. Name. Let name. Сосын равно қоямыз. Одан кейін біз бұлай жазамыз. Prompt деген команда бар. Prompt деген команда, ол бізге сұрақ қоя. Сіздің есіміз кім? Сіз неше дейсіз, мысалға ше?
қайтадан осыны жақша қоямыз. Промпт, жақша. Енді мен тырнақшаның ішіне былай жазам. Мысалға, сіз нешедесіз? Осындай бізге сұрақ қояды. Сіз нешедесіз? Осыны мен қазір чатқа жіберейін. Сол, осын жас болғаннан кейін енді қайтадан біз сайтымызға кірейік. Бізді не шығатын көреміз. Міне, қараңыз. Атмена. Енді қараңыз, ол маған сұрақ қойып тұр. Сіз нешедесіз? Енді мен осы жерге сөз жазалам. Сан болуатын мысалы ішінде. Сіз нешедесіз деген сұрақ қойып тұр маған. Кімде сөйтіп шықты? Чатқа плюс қойыңыз. Кімде шыққан жоқ, минус қойыңыз. Окей. Енді, біз өз жасымызды жазған кезде, ол бізге жауап қайтарсын. Мысалға, сіздің жасыңыз осындай. Оны шығару үшін біз былай жазамыз. Қайтадан мен алерт деп жазамын. Алерт. Енді қайтадан мен тырақша қоям. Біз сөздерді осын іште жазамыз. Мысалға, сіздің жасыңыз. Сосын осында дефис қоям. Сосын қосу. Қосу дегеніміз ол сөзбен санды біріктіреді. Бір сөйлем қалады да оларды. Қосу. Енді қараңыз, біздің жауабымыз осы айнымалының ішінде болады. Мысалға, мен любой саны жазамын. Мысалға, менің жасым 23. Енді осы айнымалының ішінде 23 деген сан болады. Сол енді мен санды осы жазам name деп. Сіздің жасыңыз name дей болды. Енді көрейік қалай шығатынымызды. Альберт, осылай. Мен қазір қайттан чатқа жазайын. Чатқа жаздым. Енді. Сіз нешедесіз? Мен 23 деп жазам. Қада ол жет. Енді бізде осы жауап шықты. Сіздің жасыңыз 23 деп. Сол, осылай біз JavaScript-тің көмегімен осындай мини программа жаздық. Ол біздің жасымызды сұрайды. Одан кейін бізге жауапты қайтарады. Енді былай істейік. Сіз өзіңіз дәл қазір былай істеңіз. Сіздің программаңыз сіздің есіміңізді сұрасын. Мысалғасыз. Сіздің атыңызды сұрайды. Одан кейін сізге былай жауап беру керек. Мысалға қайтты. Сізге жауап осында болу керек. Мысалға, сәлем. Сәлем. Өтір. Одан кейін, мысалға, ат, мысалай ма? Ат деген айнымалы. Бірақ бұл айнымалы бізде жоқ. Дәл қазір. Сізге бұл айнымалыны осылай жасау керек. Ал енді, өзіңіз деп көріңіз. Кім болды, қолды көтеріңіз. Мен сізге бұлай подсказка берейін мүлі? Let, at, сосын prompt, әрі қарай, өзіңіз деп көріңіз.
Кімде сұрақ бар, сұрақ қой беріңіз. Кім түсінген жоқ? Окей. Да, prompt – это как input, но он у нас получается как такое окошко появляется, и мы туда вводим данные. Ат дегеніміз, бұл бізде жаңадан жасалынған айнымалы, жаңадан жасалынған переменные. Оның ішіне біз өзіміздің атымызды жазуымыз керекпіз. Мысалға, қараңыз, осы жерде біздің жасымызды сұрады. Енді келесі біздің атымызды сұрау керек. Сол, одан кейін біздің атымыз, біз өз атымызды біз шығарамыз. Мысалға, сәлем, Мағжан деп шығу керек. Кім бар бізде там? Сәлем, Индира, сәлем, Бексултан деген. Сол. Бексултан, я сұрау беріңіз. А, болдыңыз ба? А, аха. Right. Right. Okay. Ал, енді мен көрсетейін. Бұл негізі былай болады. Соңға. Атың кім деп мен сұрайды. Соңға маған осыны сұрақ қойып тұр да қазір. Енді мен маған осыны сұрақ қойып тұр, мен қазір сайтқа кірейін. Так, отмена. Так, қараңыз. Сіз неше дейсіз? Мен 23 деп жазамын. 23. Продолжить. Енді менің атым сұрап тұр. Атың кім деп тұр? Менің атым Мағжан. Мағжан. Продолжить. Енді сіздің жасыңыз 23. Одан кейін сәлем Мағжан деп тұр. Сол. Осыны біз JavaScript-тің арқасында жаздық. Сол. Сұрақ бар ма? Сұрағыңыз болмаса, әрі қарай біздің менеджер жалғастырады. Кеш жарық, мені естіле ма? Иә, естіміз. Аха. Қазір бір минут. Мен бір нәрсе жазып. Ой, қазір бір минут. Так. Менің презентациям көріне ма? Иә, көрінді, көрінді. Аха. Окей, онда барлықтарына сәлем. Менің атым Лана, мен Зеба академияның менеджері боламын. Бұл мастер-классқа қатысқаныңызға үлкен рахмет. Бұл мастер-классты Зеба академиямен Астана Хаб қолдауымен ұйымдастырылған. Және де Зеба академия туралы айтып кетсем, мәліметті. Зеба академия Техорда мен Астана Хаб қолдауымен Астана Хабпен келісім шартқа қол қойылған. Және де Зеба академия Қазақстан бойынша Астана, Семей, Түркістан, Петропавл қалаларындағы университеттермен бірге жұмыс істейміз. Және де бізде көптеген IT мамандарға арналған курстарымыз бар. Соның бірі JavaScript туралы қысқаша айтып кетсем. Біз JavaScript курсы басталған туралы хабарлаймыз. Соның ішінде JavaScript төрт бөліктен тұрады. Біріншісі JavaScript негіздері, екіншісі React, үшіншісі Vue.js және төртіншісі Node.js. Бұл курс бастапқы деңгейдегі студенттерге де арналады, студенттер өте алады. Және бұл курс ұзақтығы 2 ай, бағасы 20 мың теңге. Бұл курс онлайн форматта өтіледі, вебинар түрде. Және де бұл курсты вебинар біздің платформада сақталады. Және де бұл платформада сіз кез келген уақытта
сабақтарды көре аласыз, және үй тапсырмасы орындай аласыз. Және бұл курстың соңында сертификат беріледі. Және де қызықты сізге бұл курс қызықты болса, толық ақпаратты осы WhatsApp номерге жазсаңыз болады. Немесе біздің Telegram каналымыз Zeba Academy деген Telegram каналымыз бар. Бұл Telegram каналдан толық ақпаратты білсеңіз болады. Бүгінгі уақытыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, Мағжаннан сұрасаңыз болады. Я рахмет. Рахмет сізге де. Так, біз жалғастырайық онда. Так, неге строкалар арасында бос орын салады дейді? Жоқ, олай болудың негізі қажеті жоқ. Мен өзіме ыңғайлы болу үшін қойдым. Негізі строкалардың арасында негізі арағашты қоюдың қажеті жоқ. Осылай да жасақ болады. Бірақ кейбір кезде бізге өзімізге ыңғайлы болу үшін арасында енді қоюға болады. Негізі біз кодты былай да жасақ болады. Міне. Бұл ештеңе етпейді. Бұл біздің кодымыз бәрібір жұмыс істей береді. Сол, келесі сұрақ. Так. Сол, тағы сұрағыңыз бар ма? Сұрағыңыз болмаса, сізге келгеніңізге көп рахмет. Сізге қызық болды деп енді ойлаймын. Сол, біздің курсқа жазылсаңыз, сол курсымызда біз көрсеміз. Мен JavaScript-пен сабақ беремін. Так. Бұрдан грант бөлмеді ме? Фатима, так, почему у меня не открывается индекс HTML? Его надо установить? Нет. Вы можете его открыть в любом браузере. Санат, фронт-энд курса Табар, я? Так, Фатима, смотрите, вам как нужно сделать? Вам нужно просто зайти в папку и просто два раза щелкнуть на index.html. И ваш сайт откроется. Сол, сізге де рахмет. Курс қай тілде болады? Бізде курстар негізі... Менде сұрақтарыңызға жауап бере аламын. Менде Zeba Academy-дің менеджерімін. Осы JavaScript курсы бізде екі тілде болады. Орыс тілде және қазақ тілде. Және де фронт-энд курсы да алдында біз ашамыз соғанда. Сол фронт-эндға жазылыңыз келсе, біздің WhatsApp-қа жазып жіберіңіз. Біз сізді базаға қосамыз, одан кейін курсты ашқанда сізге жазып жібереміз. Жалпы курстарымыз екі тілде өтеді. Ал Техорда программасы аяқталды, өкінішке орай біз қазір уже гранттарымыз жоқ. Сол, тағы сұрақ бар ма? JavaScript-ті болғаннан кейін біз әрі қарай жалғастыра аламыз. Мысалға жаңағыдай бізге көрсетті. React, Vue.js, сосын Node.js. Сондай фреймворктермен біз тағы да жұмыс істейміз. Сол фреймворкті меңгергеннен кейін... Дастан, жаңа айтып отырмын. JavaScript-тен кейін сіз... React, және Vue.js, Node.js деген фреймворктарды өтсеңіз болады. Бұл фреймворкпен сіз жұмысқа тұра аласыз. Бұл фреймворктерде олар өте танымалы негізі. Сол.
бірақ бұл фреймворктарға тек қана JavaScript-тан кейін өткені дұрыс болады негізі. Өткені бұл фреймворктардың бәрі JavaScript-пен істелінген. Олардың құралдары негізі бірдей. JavaScript-ті өтіп, одан кейін сол фреймворктарға өтсеңіз болады. Бірақ, мысалға, маған JavaScript керек емес, мен тек қана маған мысалға React немесе Node.js керек десеңіз, олай да істеуге болады. Тағы сұрағыңыз бар ма? Мысалы веб-сайттың баяу немесе дұрыс емес істеу строк кодын көптігінің болуы мүмкін бе? Так, мысалы веб-сайттың баяу немесе дұрыс емес істеу. Сұрақты шын айтсам мен түсінген жоқпын. Дұрыс емес істеу. Микрофоныңызды қосып, осылай микрофонмен сұрақты қоя аласыз. Істеу сұрақ қойып. Надажон, мен шын айтсам сұрағыңызды түсінбедім. Сұрағыңызды басқаша қоя аласыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сұрайын деген, например, веб-сайттар баяу немесе дұрыс істемейді ғой кей кездер. Сол, например, строк код көп, оза, например, 300-400 строк код болатындар болады. Солардың кесірінен болуы мүмкін ба? Болуы мүмкін, бірақ негізі сайттың өзін жеке қарау керек, өйткені мысалға, сіздің сайтыңызда 1000 строк код бар деп айтуға болады. Мысалға, 1000 строк бар сізде, бірақ сол 1000-нан тек қана біреуі қате болса, сайтыңыз істемей қалуы мүмкін. Бірақ оны сайтын өзіне, әр сайтты өзін қарау керек жеке. Солай. Тағы сұрағыңыз бар ма? Курстан кейін жұмысқа тұруға ма? Так. Мысалға, негізі бізде ондай жоқ, мысал күн жұмысқа көмектесуге кәдімгідей. Бірақ мен сізге өзім түсіндіре аламын. Мысалға, жұмысқа тұру үшін сізге не керек екен. Мысалға, мүмкін тағы да бір курс өту керек ба, немесе резюмені мысалға оны дұрыстау керек ба, портфолио. Иә, біз курсты өткен кезде, мысалға бізде бір апта, екі апта сайын бізде әртүрлі проекттер болады. Сол проектте сіздің портфолиоңызға кіреді. Сол. Және сізде опыт жиналады тағы да. Сол портфолиомен сіз жұмысқа тұрсаңыз болады. Ол сізге жақсы плюс болады. Және біз сізге сертификат береміз.
Тағы сұрақ? Кімде бар? Сол, сұрағыңыз болмаса, мен сізбе қошынсам, келгеніңізге рахмет. Сол, танысқаныма қуаныштым. Сол, сізді күтеміз курстарымызда. Сау болыңыздар. Сізге де рахмет келгеніңіз үшін. Сау болыңыз, сау болыңыз. Сұрағыңыз болса, қоя беріңіз. Болмаса, құрсызайк. Фатима, вам тоже спасибо, что вы пришли. Был рад с вами познакомиться. И буду рад видеть вас на наших курсах. Да, Фатима, не переживайте. Как бы это все будет, миллион раз будет. Мы будем делать очень много проектов. Вместе с курсом захатсан, сол курсы казах тілге ауыстыруға. Вот, вот, бізде, біздің курстар екі тілде вот. Орыс тілінде, қазақ тілінде. Мен қазақшада, орысшада сабақты өткізе берем. Ешқандай бұл жерде не жоқ. Біздің курста өте көп практика болады. Теорияда болады негізі, бірақ ол сәл аздау болады. Көбінесе бізде практика, практика, практика. Курс қандай форматта? Мысалға, сіз JavaScript курсқа келсеңіз, ол бізде 2 ай болады. 2 ай дегеніңіз, ол 10 апта. 10 апта болады. Біз, мысалға, бірнеше құралдарды өтеміз, одан кейін оларды біріктіріп, бір проект жасаймыз. Одан кейін тағы біз жалғастыра береміз. Бізде платформа бар, сабақтан кейін, сабақтың запистің бәрі сол жақта болады. Презентация, видео, және біздің жазған файлдардың бәрі сол жақта болады. Мысалға, сіз сабаққа кешіп қалсаңыз, үлгірмей қалсаңыз, сабаққа кіремай қалсаңыз, сабақтан кейін сол платформада видеоның бәрі сол жақта болады. Сол жақтан сіз қайталасаңыз болады жақ. Тағы сұрағыңыз бар ма? Күнде сұрақ бар? Я Жасұлан, сізге де рахмет, сау болыңыз. Дастан, сау болыңыз. Сізге де рахмет. So.
Басқа сұрақ жоқ па? Сол, тағы да келгеніңізге рахмет. Сау болыңыздар.